Саламатсыздар ма? Назарларыңызға бейсенбі күнгі жаңалықтарды ұсынамыз. Азат Ньюстен қазір көретіндеріңіз. Алматы соты билікті сынаған үш белсендіні үйғамақтан абақтыға ауыстырды. Ал Нұрсултанда сайлау күні наразылыққа шығып ұсталғандардың шағымы бойынша сот басталды. Арыстағы жарылысты табиғи нәрсе деп атаған Қазақстанның қорғаныс министрі бүгін басқаша сөйледі. Виновные в этом происшествии, непосредственно виновные, они будут привлечены строгой ответственности по закону и наказаны. Алматы соты Қазақстанда қызметіне тыйым салынған Қазақстан демократиялық таңдауы ұйымына қатысы бар деп күдікке ілінген үш әйелді тергеу изоляторына қамады. Үшеуі де маусым айының басында митингілерге қатысқан және сол кезде ұсталып үйғамаққа алынған. Тоғыз айлық Ева бөтелкеден сүт ішуді үйреніп жатыр. Әжесінің сөзінше түнімен анасын күтіп әбден қарны ашқан бүлдіршіннің басқа амалы қалмаған. Өйткені осы күнге дейін сәбиін емізіп келген анасы Оксана Шевчук екі айға қамалды. Туыстары үйіне тінту жасаған 15-ке жоқ полицейлер 4 сағаттан кейін шеруге шығу туралы бірнеше үн парақ тапқанын айтады. Прямо вот в этой вот пустой коробке под лестницей вот так вот на самом видном месте лежали эти листовки. Бұдан өзге полицейлер ауладағы контейнерден түтін шығаратын бірнеше түтікше де тапқан. Муж сам обнаружил, увидел пакет. Күйеуім пакет тауып алып, бізге емес екенін бірден айтты. Ол пакеттің ішінде түтін шығаратын 4 түтікше болды. Біз оған тиіспегендіктен бірден саусақ іздерін алуларын сұрадық. Олар бір процедураны жасады, бірақ еш нәрсе таппады. Оның бәрі өте күмәнді. Кіре берісте гүнпарақтарда түтікше де, көзге көрінетін жерде тұр. Оны кез келген адам әкеп қоя салуы мүмкін. В зоне доступа. Наши власти говорят нам. Понарожали и теперь хотят какой-то помощи. Это же неправильно. 30 жастағы 4 баланың анасы Оксана Шевчук бірнеше рет көп балалы аналардың жағдайына қатысты митингілерге шыққан. Оны елде тыйым салынған Қазақстанның демократиялық таңдауы қозғалысы ұйымдастырды деген полиция сол күні ұсталғандардың барлығын экстремистік ұйымның жұмысына қатысты деп жауапқа тартты. Оның ішінде Оксана Шевчуктан бөлек жалғыз басты аналар Жазира Демеева мен Гүлзипа Жаукерова үйғамаққа алынған. Енді сот үшеуін де 2 айға изоляторға қамау туралы үкім шығарды. Нас привезли сюда. Бізді қалалық сотқа түнде алып келді. Қазір сағат бірден асты. Мұны мен ашық репрессия деп бағалаймын. Наразылығымызды білдіріп сөз бостандығы үшін қудалау. Менің тіпті кәмелет жасына толмаған мүмкіндігі шектеулі балам бар екендігіне де қараған жоқ. Мен қазір кімнен көмек сұрарымды білмеймін. Мен жоқ кезде балаларыма көмектесіңіздерші. Помогите моим детям, пока меня не будет. Алматы полициясы болса, экстремистік қозғалыстың бірнеше мүшесін қамауға алғандарын хабарлады. Бұл азаматтар рұқсат етілмеген акцияны жоспарлап, оған қатысы бар барлық тиісті құжаттамалар мен заттарды дайындап алған болатын. Осы топ мүшелерінің әрқайсының өз рөлдері болған. Олардың үй мекенжай бойынша тінту шараларын жүргізу барысында полиция қызметкерлері заңға қайшы келетін заттарды тәркіледі, оның ішінде арнайы жарылғы затқа ұқсас тәріздес заттар. Бұған дейін Жазира Демеева, Гүлзипа Жаукерова мен Оксана Шевчук экстремистік ұйымға еш қатысы жоқ екенін, бірақ қозғалыс бағдарламасының кейбір пункттері оны айтынын айтқан. Мәншуға Саудай, Ринат Фазылбаев, Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс. Ал 9 маусымында президент сайлауы күні наразылыққа шығып ұсталғандардың шағымы бойынша сот басталды. Олар әкімшілік соттың айыппұл төлеу туралы шығарған шешімі заңсыз дейді. Бұл 9 маусымда полиция ұстап айыппұл салған Мамырбай орыстың шағымы бойынша өткен сот отырысы. Ол өзіне салынған 20 айлықтық есепті көрсеткіш көлеміндегі айыппұлдың заңсыздығын айтып, қалалық сотқа жүгінген. Азаттық тілшілерін сот отырысына кіргізуден бас тартқан судья айыппұлды күшінде қалдырды. Бұл әділдік, бұл елдің қандай заңында, қай сотынан, қандай прокурордан біз табатынымызды білмейміз. Енді мүмкін біз халықаралық қорғау ұйымына шағымданатын шығармыз, бұны ары қарай бұлар тастап қоймайтын шығармыз деп отырмын. Бұны ары қарай жаңа ақылдаса көреміз деп отырмыз.
Ал бұл тұрғындар сайлау күні полиция қамаған азаматтарға азық түлік апарғанда ұсталған. Оларда өздеріне салынған айыппұлмен келіспей сотқа шағым берген. Бірақ адвокат келмей қалуы мүмкін деп істі кейін қарауға өтініш түсірген. Бізге СМС жазбады, сондықтан әрі-сәрі күйге түстік. Соттың болар-болмасы туралы ешкім ақпарат бермеді. Біз заңды айналып өтіп, сыртымыздан сотты өткізіп жіберер деп қорықтық. Сол себепті осында келдік. Әрбірі 20 айлықтық есепті көрсеткіштен айыппұл алған шағымданушылар бұған дейін өткен және алдағы өтуі тиіс сот отырысына қатысты ойын білдірді. Мы полтора часа ехали, не знали даже куда. Көлікпен бір жарым сағат жүрдік. Қайда бара жатқанымызды да білмедік. Шортандыға әкеліп 30 сағат ұстады. Бізді 11-ден бастап таңғы 6-ға дейін соттады. С 11 часов вечера до 6 утра. Бұл заңсыз айыппұл дегенмен қазіргі таңда біздің Қазақстанда заңды түрде істер көбінесе жүргізілмейді деп ойлаймын. Сондықтан біздің елде қазір әр нәрсе болуы мүмкін. Осы айыппұлдың күші жойыла ма, жойылмай ма, бұл әлі белгісіз. Тоғызыншы маусым күні Қазақстандағы президенттік сайлау кезінде және одан кейінгі күндері бірнеше қалада мыңдаған адам қатысқан наразылық шарасы өтті. Ішкі істер министрлігі таратқан дерекке қарағанда сол күні 4000 адам ұсталған. Олардың кейбіріне айыппұл салынса, енді бірін бірнеше күнге қамаған. Өркен Жоймерген, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс. Енді өзгеде ақпарат, бүгін Қазақстанның қаржы министрі Арысты қалпына келтіруге 34,5 миллиард теңге керек деді. Үкімет резервінен 15,5 миллиард теңге, жергілікті бюджеттер есебінен 10,6 миллиард теңге, Самұрық қазынадан 6 миллиард теңге, және демеушілік және қайырымдылық көмек есебінен 2,5 миллиард теңге жоспарланып отыр. Бірақ осы барлық тексеру және есептеу жұмыстары аяқталғаннан кейін бұл цифрлар өзгеруі мүмкін. Арысқа қайта бара алмаймын, жүрегім шайлығып қалған дейді жарылыстан қаза тапқан үш адамның бірі Панабек Есмағамбеттің жары Жұпар Есмағамбетова. Ол қазір Түркістан облысының клиникалық ауруханасында жатыр. Жарылыс болған күні баласына да снаряд жарықшағы тиген. Ол қаладағы балалар ауруханасында. Жұпардың сөзінше бір шаңырақтан бір кісі қаза тауып, екі бірдей адам жараланып жатса да жергілікті басшылардан ешкім көңіл сұрап келмеген. Мен жалының орнын ешкім толтыра алмайды қазір. Ішім күйік алып баратыр. Ішім түтін. Сыртым бүтін болып отыр мына жерде. Әр төрт жылда, бес жылда қайталанып жатыр. 2004-те, 2009-да, 2014-те. Міне осы 4-ші 2019-да болып отыр. Ертең баламды әскерге жіберіп қасымызда болсын дейді, неге жіберемін оны? Ертең тағы шанс болса тағы өледі, сонда мен баламнан да айырып отыруым керек па? Снаряд жарықшағы тиіп емделіп жатқан Жұпар Есмағамбетова мен әріптесім Диляра Иса сөйлескен сұхбаттың толық нұсқасы сайтымызға шығады. Ал кеше ғана арыстағы жарылысты табиғи нәрсе деп атаған Қазақстанның қорғаныс министрі бүгін басқаша сөйлеп отыр. Ол бейбіт күнде мұндай апат болмауы тиіс, бұл қалыпты нәрсе емес деген. Журналистердің арыстағы жағдай бойынша халықтан кешірім сұрайсыз ба деген сауалына кеше кешірім сұрауға себеп жоқ деген Ермекбаев бүгін былай дейді. Вопрос извинения – это вопрос между военнослужащими, между мной лично и жителями Арыси. Вас уполномочили жители Арыси требовать у меня извинения? Я думаю, нет. Поэтому я сам буду разговаривать с жителями Арыси. Виновные в этом происшествии, непосредственно виновные, они будут привлечены к строгой ответственности по закону и наказаны. Никто не собирается их покрывать, закрывать и так далее. Ермекбай осылай дегенмен кеше әскери прокуратур арыстағы жарылысқа байланысты 100-ге тарта адам тергеліп, әлі күнге бірде-бір күдікті немесе жарылысқа жауапты адам анықталмағанын айтқан. Қайталай кетейік, Түркістан облысы Арыс қаласының іргесіндегі нөмірі 44-859 әскери бөлімде маусымның 24-ті күні оқ-дәрі қоймасы жарылып, бір бейбіт тұрғын екі сарбаз қаза тапқан. Қаладан қашып шыққан 45 мыңға жуық тұрғын 4 күннен соң оралған. Осы әскери бөлім аумағында 2009 жылда жарылыс болып, 4 адам қаза тапқан, 20-ға жуық сарбаз жараланған. Қорғаныс министрінің кешегі сөзі де бүгінгі пікірі де әлеуметтік желіде талқыланып жатыр екен, толығырақ Жалғасерді айтып берсін. Бәріне сәлем. Қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев арыстағы жарылысты табиғи құбылыс деп атап, тұрғындардан кешірім сұраудың ретін көріп тұрған жоқпын деді. Желденді Мұхтар Сенгірбай сияқты билігі халқының пікірімен санасатын елде Ермекбаев бірден отставкаға кетіп, Нұр Отан партиясы өре түрегеліп, халыққа басу айтар еді деп сынап жазғандар көп.
Махабат Кудашева болса, халықтан кешірім сұрамай ақ қойсын, бірақ әскери қоймадағы жарылысты табиғи құбылыс деп атағаны қалай деп түсінбей отыр екен. Не Думан Қапасовта намысы бар адамдар ғана қатесін мойындап, халықтан кешірім сұрай алады, ал біздің шенеуніктердің қолына ондай келмейді деп айтыпты. Ал Талғат Танабаев болса, халықты тыныштандыру үшін бұл министрді орнынан алып тастайтын шығар деп жазып қойды. Ғабит Нұрханұлы арыс тұрғындары шай ішіп отырғанда жарылған снарядтардың даусын естісе қорықпай ақ қойсын, ол жай табиғи катаклизм, оған ешкім кінәлі емес деп әзілдеп кетіпті. Бірақ кейінірек министр Ермекбаевтың өзі кешірім сұрау мәселесі бұл әскерилер мен арыс тұрғындары арасындағы мәселе деп жауап қатты. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына кіріп лайк басып пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше. Ресей президенті Владимир Путин италиялық басылымға сұхбат беріп, 24-ші жылы президенттік мерзімі аяқталғанда биліктен кетер-кетпесі туралы сұраққа жауап берді. Путин бұл туралы айту ерте, президент қызметіме айналысар істерім бар деген. Бұған дейін сұхбаттарында Ресей президенті биліктен әзір кетпейтінін айтқан. Ендігі екі мерзім президент болған Путин Ресей конституциясы бойынша 3-ші рет сайлауға түсе алмайды. Жаһанның өзге жаңалықтарын әріптесім Аян Қалмұрат баяндасын. 4-ші жылы АқШ тәуелсіздігі күні. Ондаған әскери көлік Вашингтондағы Линкольн ескерткішінің алдына жетті. Олар АқШ президенті Дональд Трамп мереке орай ұйымдастырып жатқан шоудың декорациясы болмақ. Идея авторы президенттің өзі. Жиын кезінде әскери қолбасшылар қоршаған Трамп сөз сөйлейді деп жоспарланған. Кейбір америкалықтар ортақ тойланатын мерекені президент меншіктеп алды деп санайды. Олардың сөзінше 2020 жылы президент сайлауына қатысатын Трамп мерекені саясиландырып жіберген. Президент тәуелсіздік мерекесін тойлаудан алаңдамағаны дұрыс еді. Саяси ұрандармен өзге нәрсеге басқа да уақыт табылады ғой. Трампты қолдаушылар оның бұл қылығын әбестік көрмейді. Trump 2020, he's gonna win. Make America great. It always was. Вашингтонның Мәскеу мен Парижден бір айырмасы, АқШ көшелерінде әскери техника сирек шығады. 1957 жылы Дуайт Айзенхауэрды, 1961 жылы Джон Кеннедиді ұлықтау рәсімінде әскери техника болған. 91 жылдың маусымында президент Джордж Буш Париж шығанағындағы соғыстың аяқталуына орай маршқа қатысқан. Қытайдың солтүстік батысында қойын соғып 6 адам қаза тапты. 200-ге тарта адам жараланған. Нөсер мен бұршақ араласта ол 15 минут бойы Ляонин провинциясындағы үйлердің терезесін шағып, шатырын бұзып, бірнеше ауданды жарықтан үзді. Жергілікті билік бұзылған ғимараттардан 210 адамның көшірілгенін хабарлады. Үйдегі терезенің бәрі сынғанымен үйіміз қатты бұзылған жоқ. Осында қатты зардап шеккен отбасы бар. Қиын үйлеріне кіріп, бөлмелерінің есігін сындырған. Тоңазытқыштарын да құлатқан. Провинцияда ондаған зауыт пен өндіріс орны қираған. Құтқарушылар әуелі жарықты қайта қосып, аумақты құйын шырған техникамен шатырдан тазартпақ. Аян Қалмұрат, Дана Сансеева, Азат Ньюс. Ұлыбританиялық ақпарат құралдары Қазақстан парламент сенатының төрағасы Дариға Назарбаеваның ұлы Айсұлтан Назарбаевтың жергілікті полицейді тістеп алғаны туралы ақпарат таратқан. Ресейлік РБК агенттігі де бүгін бұл мәліметті Лондон полициясы растады деп хабарлады. Айсұлтанның анасына Азаттық тілшісі осы мәселе жөнінде сұрақ қойған. Спикер ханым, Айсұлтан қазір қайда? Лондондағы жағдай туралы бірден айтасыз ба? Скажите, прокомментируйте, пожалуйста, Видеодан көргендеріңіздей Дариға Назарбаева сұрақты естімегендей елемей өте шықты. Айта кетейік, Ұлыбритания ақпарат құралдары Айсұлтан Назарбаев Лондонда балконнан секірмек болды, оны құтқарып қалуға келген полиция қызметкерін тістеп алды деп жазған. Бірақ қазақстандық закон кезет сайты бұл мәліметті терістеп, Айсұлтан қонақ үйде құлыптанып қалған есікті ашу үшін балкон арқылы келесі бөлмеге өтпек болды деген. Айсұлтан Назарбаев Қазақстанның бұрынғы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жиені, сенат спикері Дариға Назарбаеваның кіші ұлы. Қазір 28 жаста. Оның әкесі 2015 жылы Австрия түрмесінде жұмбақ жағдайда қаза тапқан Рахат Әлиев. Бүгінге осы, өзге ақпарат сайтымыздан, әлеуметтік желідегі парақтарымыздан оқи аласыздар. Қайта көріскенше аман сау болыңыздар.